Армысыздар, құрметті Кармология арнасының тұрақты көрермендері, сіздермен Алтынай Аман, Сандар сөйлейді жобасының авторы. Бүгін сіздермен үш санның энергиясын толықтай зерттейтін боламыз. Яғни үш санның энергиясының плюс және минус белгілерін атаймыз. Сонымен қатар көптеген пайдалы кеңестер мен пайдалы ақпараттар ала аласыздар. Міндетті түрде арнаға тіркеліп, осы эфирді соңына дейін қарап шығуға кеңес беремін. Бұл эфир кез келген айдың үші күні туылғандарға немесе үшінші айда туылған жандарға, сонымен қатар матрицаңызды есептеу барысында үш саны жоғарғы деңгейлердің бірінде тұратын болса, онда осы эфирді соңына дейін қараңыздар. Жалпы үшінші аркан ол нәзіктік деген аркан, яғни женственность деп аталынады. Соған қарап көптеген дүниелер айтатын ақпаратым өте көп болғандықтан алдымен үш саны минуста болған болса, нақты осы белгілерден бастағым келіп тұр. Себебі әрбір адам өзінің бойындағы кемшіліктерді көре білмейді, яғни ортадағы адамдар айтса да онша сенің кіремейді дегенде, ал біз бұл жерде по факту осы санның энергиясының нақты минус белгілерін атайтын боламыз. Ендеше тыңдаңыздар. Бірінші орында әрине кек. Яғни сіз мысалы өзіңіздің жағдайыңызды айтасыз, бірақ біреу келіп сізге оңқы дұрыс емес, сен оған кек қайтаруың керек деген секілді біреуді тыңдау арқылы кек қайтару, ол да үлкен минусқа жатады. Неге десеңіздер, себебі сіздер өзіңіздің іс-әрекетіңізге жауапкершілік алып үйренулеріңіз керек. Тіпті ол әрекетіңіз кереғар болса да, сіз оны тіпті дұрыс деп санаған болсаңыз да, ол міндетті түрде негативный және де әрине разрушающий энергиялардың бірі болып табылғандықтан бұл минус белгілеріне жатып тұр. Сонымен қатар өз-өзіне қарамау, яғни үйде отырып алып диванный критик болатын адамдардың көбісі осы үштіктерге жатады. Себебі олар өзіне қарамайды, бірақ өзгелерден кемшілік іздейтін адамдар болып табылады. Әсіресе әйел адамдар тыңдап отырған болса, сіздер міндетті түрде өзіңізге уход жасауыңыз керек болады. Әйел ретінде өзіңіздің сұлулығыңызды ретке келтіру сізге міндет болып жүктелген. Сосын қыздар, тағы бір айтып өтетін жағдай, сіздің күйеуіңіз сіздің бүкіл жағдайыңыз жасайды, егер сіз әйел адамына ұқсайтын болсаңыз. Яғни басында айттым ғой, бұл үш саны ол нәзіктікті білдіреді. Яғни әйелдік сондай бір өзіңіздің қасиетіңіз болу керек. Соның барлығын жоғалтпас үшін әрине өзіңізді ретке келтіріп отыруыңыз керек, сырттай және әрине іштей. Ал егер өзіне қарамай жүрген қыз-келіншектер болса, тұрмысқа шыққан, сол кезде мысалы күйеуіңіз сіздің қалағаныңызды бермей жатса, болмаса сіздің жағдайыңыз жасамай жатса, онда күйеуіңізге өкпелеудің қажеті жоқ. Тағы да айтамын, бұл жерде тек қана өзіңіз ғана кінәлісіз. Және де әрине бұндай жағдайда сіздің күйеуіңізде ақша болмайды. Бірақ қыздар, бұл жерде айта кететін бір жағдай бар. Сіздер пластический операциямен қатты қызығып кетулеріңізге болмайды, ол минус екендеріңізді білдіреді. Яғни сіздерге жай ғана менің кеңесім, өзіңізде бар сұлулықты соған дұрыс уход жасап, дұрыстап қарау болды. Сонымен қатар өзіңіздің күйеуіңізге ешқандай бұйрық беріп сөйлеп отырып тұрғызудың қажеті жоқ. Себебі сіздерде ондай әдет болуы мүмкін, яғни доминировать етудің қажеті жоқ. Егер де сондай көзіңізбен отырып тұрғызатын болсаңыз, онда демек сіздерде ешқандай да ақша, яғни доход да болмайды және де әйел бақытында көру арманға айналады. Себебі сіз мойнысыз, ал күйеуіңіз басы болу керек. Осыны ескере жүріңіздер. Яғни сіздерге плюс энергиясына шығу үшін үш қана нәрсе керек. Ол бірінші ақыл, екінші өзіңіздің сұлулығыңыз және де әрине кез келген дүниеде, кез келген ортада, кез келген адаммен оңай сөйлесіп, тіл табысып кету, яғни бір гибкость болу керек та мінезіңізде. Егер басқалай болса, жаңа бағанағы айтқандай бұйрық беріп, өзіңізді әйелдік қасиеттен жұрда етіп ұстасаңыз, онда өміріңіз сәл қиындау болуы мүмкін. Қыздарға да, ұлдарға да тікелей байланысты ананың орны. Яғни егер сіз өзіңіздің анаңызбен өте жаман қарым-қатынаста болсаңыздар, оған дейін үлкен бір ренішіңіз, өкпеңіз болатын болса, онымен ұрсып жүретін болсаңыз, онда сіз өзіңіздің өміріңізге өзіңіз балта шауып жатсыз деген сөз. Яғни сіз өмірде ғана мен анаммен осындай жақсы қарым-қатынастамын деп
ауызбен ғана айтып, сырт көзге ғана емес, сіздің басыңызда да анаңызға деген жақсы ой болуы керек. Жалпы негізі психологияда айтылады, анамен қарым-қатынас ол тікелей сіздің осы өмірдегі адамдардың сізге деген қарым-қатынасының көрсеткіші деп. Сондықтан өмірге әкелген жанды қадірлеп, қастерлеу барлығымызға да парыз, сіздерге ғана емес. Бірақ енді сіздерді жаңағы минустан шығару үшін осындай тіпті мелочтардың өздерінде барлығын жаздым. Енді бүгін толықтай қарастыратын боламыз. Эфирдан алыстамаңыздар. Ал енді қыздар, сіздерге тағы да бір айтып өтетін дүние, ол енді бір жағынан біздің мұсылман дінінде өте ауыр күнә болып та саналынады. Жалпы баланы қаламау, яғни түсік тастау, жаңағы кез келген бір препараттарды ішіп жүкті болмас үшін сондай дүниелерге жалпы қызығу, баланы жақсы көрмеу болып табылады. Бұл да сіздің минуста екеніңізді білдіреді. Жалпы өзіңіз балалы болғыңыз келе ме, жоқ па, оны да пікірге жазып өтсеңіздер болады. Тіпті балаларыңыз болған күнде де оған тәрбие беруден қашу, яғни жауапкершіліктен қашудың барлығы сіздерді минусқа алып келеді. Арканның өзі женственность деп аталғаннан кейін ол бала туу да, баланы тәрбиелеу де барлығы өзіңіздің мойныңызда тұрғандықтан, тіпті арканның суретіне қарап көрсеңіздер де бұл жерде нағыз әйел адамы бейнеленген. Сондықтан сіз ешқандай табиғатқа қарама-қайшы шыға алмайсыз. Бұны неге мен нақтылап айтып тұрмын? Себебі өмір енді ол кезде өте ауыр сынаққа сіздерді алуы мүмкін. Бұл жай ғана бір кішігірім дүние болса да, осының алдында айтып отырғаным барлығы негізі өте жеңіл деп те айтамайсың, өте ауыр деп те айтамайсың, дегенмен бұл нақты осы үштіктерге міндет болып жүктелінген. Сонымен қатар қыз-келіншектер, өздеріңіздің ойларыңызды пікірге жаза отырыңыздар. Жалпы сіздерге тағы да айтатын бар, ол үйдің тірлігін махаббатпен жасау, яғни тамақ әзірлеу, үйдің жалпы жұмыстары, тазалығы, сонымен қатар бизнесті де бірге алып жүре алатындай сіздердің оған энергияларыңыз жетеді. Бұның барлығы сіздің өміріңізге белгілі бір баланс алып келеді. Ал баланс бар жерде сіз барлығына ешақа асықпай-ақ, жүгірмей-ақ үлгересіздер. Яғни үшінші аркан бойынша сіздер нағыз әйел адамына тән, әйел адамына сай болуларыңыз керек. Ал енді сіздерді жалпы плюсқа шығару үшін қандай дүниелерді білулеріңіз керек, толығырақ қандай мақсат пен міндеттеріңіз орындауыңыз керек, соларға да тоқталып өтейін. Яғни плюс белгілері. Жалпы басында арканның атын айтып шатасып кетіппін. Негізі ол женственный аркан болып саналады. Бұл императрицаның жалпы плюс белгілері өте аз болғанымен барлығы өте орынды және өте маңызды. Біріншісі ол ана атану, яғни бала туу және де оны тәрбиелеу. Bir жанның жары атану және де оның мойны болу. Үй тірлігімен айналысу. Оның ішіне біліп тұрсыздар барлығы кіріп тұр. Сонымен қатар өзіңізді жақсы көру, өзіңізге жақсы уход жасау, искусствомен бір әдемі бір өнермен айналысу, болмаса сұлулық салондары да жатады. Жалпы осы үш сан энергиясы плюста жүрген кезде нағыз әйел ретінде сезінеді. Яғни өзінің жүрегінде жаңағы әйелдік бақытты сезініп жүреді. Яғни сіздер ең жақсы качествоны, ең жақсы комфортты, соның барлығын таңдап үйренуіңіз керек. Ең әдемі сұлулықты деген секілді. Бірақ әр нәрсенің өзінің шегі бар, Басында айттым, фанатить етіп кетпеу керек. Сұлулық деп тек қана бетіңізге жабысып қалмаңыз. Барлығына үлгереді императрица деген. Сіз сондай болуыңыз керек. Менің ойымды сіздер толық түсіндіңіздер деп ойлаймын. Арасынан, ішінен, әр қайсынан баланс тауып беруіңіз керек. Яғни ештеңе чересчур болып кетпеу керек, ештеңе вульгарно болып кетпеу керек. Бәрі по меру, по полочкам дұрыстап өз орнымен тұру керек. Яғни енді әйел адам жалпы қыз баласы ол бір бүкіл үстіне стразы жабыстырып, жалтырап жүретін жандар емес. Сондықтан әр нәрсенің өзінің орны болады. Қай кезде мысалы сіз жалтырақ киім киесіз, оны да өз орнымен киесіз. Сонымен қатар сұлулықты да өз орнымен қадағалап өзіңізге қарап тұруыңыз керек.
3 аркан бойынша тағы бір қосымша ақпарат айтатын болсам, егер 3 деген сан жалпы ең соңындағы, яғни кармический хостта тұратын болса, болмаса предназначениеде тұратын болса, 40 пен 60 жас аралығындағы предназначениеде тұратын болса, мүмкін сол аралықта тіпті сіз ана атануыңыз мүмкін. Кейбір кісілер болады ғой, кеш ана атанып жататын, болмаса белгілі бір периодтан кейін екінші баласын уже возрасте туған кезде, міне сол кісілерде осы 3 аркан предназначениясында 40 пен 60 жас аралығында тұрады. Яғни өзі ана атанады, яғни өзі туады, болмаса балаларға деген сондай бір өзі қамқорлық танытады. Тіпті болмаса ол балаларға арналған сондай бір белгілі бір кәсіп түрін де ашып кетуі мүмкін, ол да жатады. Ал егер кармический хостта тұрсаңыз, мейлі сіз қазіргі өмірде жігіт болыңыз, қыз баласы болыңыз, сіз бұрынғы воплощениеңізде әйел адам болғансыз. Және де сізде сол бала күннен әйелдердің качествосы бар, әйел адамдарының бойындағы белгілі бір белгілер бар. Кармический хост деген ол күнә ғой, бір жағынан айтсақ. Күнәларыңыз, яғни осыдан келе, егер кармический хостта тұрған болса, бұл аркан автоматически уже минуста деп санай беріңіздер. Себебі мен матрица есептеу тегін сабағын көрсеткенде айтқам, жоғарғы белбеуіндегі сандар, олар плюстағы сандар, ал төмендегі сандардың барлығы минуста. Дегенмен жоғарының өзінде минусқа шығарып жіберіп жатқан адамдар өте көп. Яғни түсініңіздер ғой, егер кармический хостта 3 тұрса, ол бірден минуста туылғансыз солай. Енді оны плюсқа шығару үшін мен бағанағы айтқан белгілерім бойынша жұмыс жасасаңыздар, жақсылап қолға алсаңыздар, сіздердің қолдарыңыздан келеді. Кармический хостта жалпы 3 болса, ол енді өте жаман әйелдердің качествосы болады. Яғни кейбір еркектер болады, ол бір ұрысқақ, бір әйел сияқты сөйлей береді екесің деп айтатын сондай ер кісілер болады. Сонымен қатар өсек құмар деген сынды сондай качествосын жинап алады. Енді кармический хост деген жалпы не, онды түсіндіре кете салайын. Жалпы кармический хост деген ол сіздің кармалық қарызыңыз. Бұрынғы өмірдегі кармалық қарызыңыз, яғни карма дегеніміз не? Карма деген ол жай ғана іс-әрекет. Бұрынғы өмірде сіздің іс-әрекетіңіз дұрыс болмағандықтан, осы өмірге ол сізге қарыз ретінде келеді. Яғни сіз осы арканды именно міндетті түрде плюсқа шығаруыңыз керек. Мысалы, ұрысқа ғана, альфонс, өзім анамды ешқашан кешірмеймін, және де тағы да басқа дүниелерді айтатындардың барлығы минус 3 аркан, болмаса жаңағы кармалық қарызы бар кісілер. Сондықтан айтам, жалпы плюсқа шығарып үйреніңіздер. Алдымен менің тегін матрица құру эфирімді толықтай қарап, алдымен матрицаңыз сызыңыз, көріңіз, жоғарғы белбеуін қоя тұрыңыз да астыңғы белбеуіне түсіп көріңіз. Осы арнадағы сандар сөйлейді атты плейлистындағы қандай сан кезігеді, соның барлығын плюсқа шығара беріңіздер. Жалпы 3 аркан плюсқа шығару тіпті қыз балаларға барлық подсказка берілген, сондықтан міндетті түрде қолданыңыздар. Ал жігіттерге айтатын, жалпы сіздер өзіңіздің егер анаңызға деген қандай да бір реніш болса, өкпе болса, мен оны кешірмеймін болды деп жүрген болсаңыздар, сіздер кешірулеріңіз керек. Себебі бұл сізге қарыз ретінде келген. Өмірде ештеңе жай ғана болмайды. Сіздер соны өте жақсы түсінуіңіз керек. Енді менің арнамды көріп отырғаннан кейін сіздерді ойлаймын, ер жеткен, есейген жастасыздар деп, сондықтан анаңызды кешіру ол парыз. Сонымен қатар әрине өзіңіздің жарыңызға, яғни болашақ жарыңызға сай ретінде өте жақсы балансы бар, өмірде барлығы өз орнымен, ретімен, өз легімен жүретін өте жауапкершілігі мол адам болсаңыздар, соның өзі сіздің плюсқа шығуға көмек бере алады. Ел адамдарының ең бір қасиеті ол инабаттылық қой. Сондықтан жаңағы боқтап сөйлеу, кейбір жаңағы қысқа сөздер былай қарасаңыз боқты сөз емес секілді көрінетін шығар сіздерге, бірақ оның ешқайсысын айтуға болмайды.
яғни таза нәзіктік, инабаттылық, сонымен қатар әйел адамдарына тән өте бір жақсы қасиеттеріңізді бойға жинауларыңыз керек. Алда жалпы оқырмандар саны көбейіп жатса, жалпы кодтарды бірге айта отыра, жалпы қандай программалар сізде бар, қандай кодтар арқылы сіз жұмыс істеуіңіз керек деген секілді матрицаны толық ашатын боламын. Сондықтан осы эфирді өзіңіздің таныстарыңызға да жіберіп қойыңыздар, өздеріңіз де арнаға тіркеліп отырыңыздар. Сол кезде көптеген пайдалы ақпараттар біртіндеп өз кезегін тауып шыға беретін болады. Енді қорытындылайтын болсақ, жалпы әйел адамның энергиясы, яғни ол жер энергиясынан күш қуат алады. Бұл деген ана энергиясы болып табылады, жер ана энергиясы болып табылады. Яғни бұл адам плюста болса практичный, яғни ол көптеген дүниелерді түсінеді, және де қай жақтан ақша келеді, оны да түсінеді. Міне осыған қарап, оның ақшанды қадірін білетін, дұрыс жерге жұмсайтынын да аңғаруға болады. Ал егер сіз жаңағы айтып өткендей белгілі бір сұлулық енелеріне ақша құртып, болмаса тым қатты шопоголик болып кеткен болсаңыздар, ол да минус белгілері болып кетеді. Сонымен қатар ақшаны ойлайтын адам ол міндетті түрде ақшаны қалай табу керек жолдарын біледі. Және де ақша жинауды да біледі, дұрыс па? Ал ақша тиыннан құралады демекші, ақшаны жинау үшін де белгілі бір сабыр, белгілі бір шыдам керек. Және әрине ақыл. Жалпы бұл арканы бар адамдардың көбісі негізі өте непагадам ақылды болады. Міне сондықтан ақылды және тағы да басқа плюс белгілеріңізді дұрыс шығару үшін басында айтып өткен минус энергия түсіп кетпеуіңіз керек. Ең бастысы кеке, айттым, мстительный болмау керек. Ондай дүниелер болып жатқан күнде мейлі тіпті кешіре алмайын деген күннің өзінде де сіздер жай ғана ұмытып кетулеріңіз керек. Яғни ешқандай кекке жол жоқ. Әлі алда қасындағы сандармен бірге қандай мағына береді деген секілді толық ашатын боламыз қыр-сырларын. Сондықтан жалпы осы эфирлерден ой түйген дүниелеріңіздің барлығын қағаз бетіне түсіріп жазып отырсаңыздар да болады. Кейін өзіңіз нумеролог болып қызмет атқарғыңыз келсе, жұмыс жасағыңыз келсе, ақша тапқыңыз келсе, оның барлығы сізге кейін керек болады. Бірақ алдымен өзіңіз қолданып көріңіздер. Шын мәнінде плюс энергия өткеннен кейін өмірлеріңіз тым жақсы жаққа қарай өзгеріп кетеді. Ендеше назарларыңызға рахмет. Міндетті түрде кармология арнасына тіркеліп, біліп басып, пікір жазып, барынша қолдап кетіңіздер. Келесі кездескенше.